Саламатсыз студенттер, номер 8-ші дәріс. Бүгінгі тақырып видео монтаж жасауға арналған бағдарламалар. Олардың түрлерін атап көрсететін болсақ, киностудия Windows немесе Movie Maker, Movavir Video Editor, Sony Vegas Pro, Video Montage, Avid Max, VideoPad Video Editor, Wemble MPG Video Wizard, Lightworks, Adobe Premiere Pro, VSDC Free Video Editor, Pinnacle Studio, Corel Video Studio Pro. Videoda materialdan qızıqtı nərsi jasau üçün en basısı dürüst bağdarlamını tañdau qajet. Bol tañdauğa tümende keltirilgen beyneni öñdeu arnalğan en tanımal tegin jäne aqılı bağdarlamalar kömektesedi. Solardıñ kömegimen siz kişigirim tapsırmalardı beyneni kesu, sığu, formatı özgertu, fotosuretlerden alınğan beyneler jäne tağı da basqa sapalı beynelerde jasauğa özgertu boyunca kasibi tapsırmalardı orınday alasız. Kinostudia Windows nemese Movie Maker. Onun artıqşılıqtarı slideshow'du kuru, köptegen media formatlardı qoldau. Windows Live Movie Maker'de kompüterge tegin jüktew mümkündigi, orıs tilindegi mäzir, qarapayım interfeys, al kemşiliklerin aytatın bolsaq, barlıq formatlarga qoldau kürsetilmegen. Windows kinostudiyası nemese köptegen adamdar onu eski täsilmen Movie Maker dep ataydı. Bol beyne öñdeuge arnalğan paydalı bağdarlama. Windows 7, 8 jäne 10 paydalanuşları onu tegin jüktey aladı. Bağdarlamanın jumıs aymağı mazmun aymağınan, ornatu üstelinen jäne aldın ala qarau terezesinden turadı. Jiye qoldanılatın komandalarga jıldam qol jetu üşin bağdarlama tapsırmalar tahtasımen jabdıqtalğan. Bağdarlamanın kemşiligi beyne jumıs istuge arnalğan quraldardıñ salıstırmalı türde kişkentay arsenalı jäne onı WMV formatta saqtau bolıp tabıladı. Windows 2080 kinostudiyası Windows Movie Maker стандартты утилитасының айтарлықтай жетілдірілген бағдарламасы. Бұл бейне редакторы сапалы бейнелер, презентациялар және слайд-шоулар жасауға мүмкіндік береді. Дайын жұмысты ыңғайлы форматта сақтауға, YouTube-ке жіберуге және тіпті дискіге жазуға болады. Movavi Video Editor. Оның артықшылықтары оңай сақтау үшін әртүрлі форматтарды қолдау. Әзірлеуші сайтында бағдарламада жұмыс істеу бойынша сабақтардың болуы, тегін жүктеу мүмкіндігі Movavi Video Editor компьютер. Орыс тіліндегі мәзір және қарапайым интерфейс. Кемшіліктері сынақ мерзімі 7 күн. Барлық танымал мультимедиалық форматтар мен жұмыс істейтін көп функциялы бейне редактор болып табылады. Онда бейнені өңдеуге арналған барлық қажетті құралдар, сонымен қатар эффектілер мен сүзгілердің әсерлі ассортименті бар. Movavi көмегімен сіз әртүрлі көздерден бейне және аудио ағындарды түсіре аласыз. Субтитрлер мен саундтректерді қосуда қарастырылған. Бұл презентациялар қысқа метражды фильмдер жасау немесе серияларды аудару кезінде пайдаланады.
Sony Vegas Pro. Бұл бағдарламаны теледидардың бейне монтажшылары, веб-әзірлеушілер және қысқа метражды фильмдер мен телешоулар шығарушылар пайдаланады. Бір қарағанда интерфейсті қабылдау қиын болып көріну мүмкін. Бағдарламада құралдарды таңдау өте үлкен. Көптеген бейне эффектілері дыбысты дәл баптау, фрагменттерді кесу және желімдеу, сонымен қатар бірнеше веб-камера жазбаларымен бір уақытта жұмыс істеуі. Sony Vegas Pro сынақ нұсқасын тегін жүктеп алуға болады. Оның артықшылықтары кәсіби бейне және аудио редактор. Кіріктірілген әсерлердің үлкен саны. Sony Vegas Pro тегін жүктеу мүмкіндігі. Бейне және аудио форматтардың көп мөлшерін қолдау. Ал кемшіліктеріне келетін болсақ, бағдарламада орыс тілінде локализация жоқ. Және тегін нұсқаның шектеулі мерзімі 30 күн. Видео монтаж. Роликтерді жылдам орнатудың қызықты құралы. Бағдарлама қарапайым орнатудың қажетті арсеналына айналды. Оның жетістігінің құпиясы бұл өте қарапайым орыс тілінде интерфейсі және танысу үшін функционалды көмекші біріктірілген. Осының арқасында жаңадан келгендердің көпшілігі осы қосымшаны пайдаланады. Бейнені орнату 5 қадаммен жүзеге асырылады. Материалды қосу, кадрларды нүктелік өңдеу, эффектілерді дыбыстық қатарларды қою және соңғы бейнені жариялау. Бағдарламаның демо нұсқаның негізгі шегі дайын роликтің үстіне логотипті жариялау. Редактордың кемшілігінен біз сынақ кезеңінің қысқа мерзімі 10 күн, ал толық нұсқаның құны 990 рубль. White Max. Бұл бағдарлама кесуге және бейнені өңдеуге C++-те жазылған. Бұл бастапқы бейнені өңдеу бағдарламасы кросс-платформа болып табылады. Сондықтан ол қолданушылардың кең аудиториясына ие. Сонымен қатар, мобильді және ойын құралдарымен өзара әрекеттесу мүмкіндігі бар. White Max көптеген кіріс және шығыс форматтарын қолдайды. Бейнені өзгертуге арналған мұндай бағдарлама X264, X-Vid, Often, Lame және басқа кодектермен жақсы жұмыс істейді. Пайдаланушылар әртүрлі визуалды эффектілерді және ондаған түрлі сүзгілерді ұсынады. Жобаларды кодтау әдетте тез және қатесіз жүзеге асырылады. Video Part Video Editor. Тегін, бірақ өте функционалды бейне монтажға арналмаған бағдарлама. Бұл бейне редакторы барлық танымал медиа форматтарымен дос. Сонымен қатар, ол бейнені, мысалы, сыртқы камерадан түсіре алады. Бағдарлама сонымен қатар мобильді құрылғылар үшін оңтайлы параметрлері бар. Профильдерді қамтиды. Жалпы, VideoPad интерфейсі интуитивті, және тіпті жаңадан келген пайдаланушылар оған да оңай қол жеткізе алады. Кесу, кірістіру, эффектілер мен өтулердің үлкен кітапханасы бар. Дыбыстық трекпен жұмыс жасайды. Тіпті өзіңіздің
дыбыссыз саундтрегіңізге жасай алады. Орнатылған бейнені YouTube-ке тікелей бағдарлама терезесінен қоюға болады. Lightworks. Бейнені дыбыспен бірнеше рет басу арқылы синхрондауға немесе нақты уақыт режимінде керемет арнайы эффектілерді қолдануға мүмкіндік беретін сызықтық емес орнатуға арналған бейне редакторы. Қосымша киностудияда басқа кәсіби құралдармен бірге белсенді қолданылады. Тегін нұсқа функционалдылықта біршама шектеулі және дайын жобаларды тек 720p-ден аспайтын MPEG 4 форматына экспорттауды қарастырады. Бірақ кез келген жалпы форматты импорттауға рұқсат етіледі. VSDC Free Video Editor. Тегін таратуға және интерфейстің қарапайымдылығына қарамастан, бұл сызықты емес бейне редакторының функционалдығын зерттеуге көп уақыт кетеді. VSDC Final Cut-ке ұқсас. Сондықтан егер сізде macOS-де ең жақсы бейне өңдеу қосымшасымен тәжірибе болса, сізге оңайырақ болады. 4K деңгейіндегі роликтер жұмыс істейді, бірақ 1080p HD және 30 FPS дейін жақсы сапаны таңдай аласыз. Дайын мейнені DVD-ге жаза аласыз, немесе оны ыңғайлы форматтардың бірінде сақтай аласыз. Мобильді құрылғыларға. Panacle Studio 1500-ден астам эффект. 6 трекпен жұмыс. iPhone-дан VFR бейнелерін импорттау, мұның бәрін Panacle Studio-да таба аласыз. Клипті екі камерадан орнату үшін бұл бағдарламаны жүктеу әсіресе ыңғайлы. Сіз екі импортталған бейнені параллель көре аласыз және кез келген кадрды таңдай аласыз. Егер сізде кем дегенде бір эффект немесе сүзгі қосылған бір бейне файлды көрсету үшін жеткілікті қуатты компьютер болса, суретті оңтайландыруды, эффектісін өшіруді ұсынамыз. Сізге ұнайтын опциялардың бірі тұрақтандыру және түстерді түсету. Оның көмегімен сіз бейнені жазу кезінде пайда болған қателерді түзете аласыз. Келесі бағдарламалардың шағын сипаттамасын форумға жазамыз және практикалық сабақтарда қарастырамыз. Coral Video Studio Pro. Осы бағдарламаны да сипаттаймыз. Avid Media Composer. Осы бағдарламаны да форумға жазып сипаттаймыз. Және соңғысы Arius Pro. Соңғы бағдарламаны сипаттап, қайтадан форумға жауап ретінде саламыз. Осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет.